Al jorda paydalanuğa berilgen okuşlar sarayı alğashkı şagirdterin kabıldap, ürmeler jumısın bastadı. Zamanauy ğimaratta 6 bağıt boyunşa 50'den astam ürme jumıs isteydi. Bugün de mektep jasındağı balalarda tirkeu prosesi äli jürüp jatır eken. Jaña okuşlar sarayına äriptesim Күнтуа Арынбек te barıp, ondağı ürmelerdiñ jumısымен tanısıp qaytты. Şimkent qalasında jañadan aşılğan oquşlar sarayında üyirmeler jumısın bastadı. Bul oquşlar sarayında üyirmeler 6 bağıt boyunşa jumıs isteydi. Bugünge deyin 1000'dan asa bala osı üyirmelerge tirkelip ülgergen. Jaña oquşlar sarayının paydalanuğa berilgenine bir aydan astı, al osı aptada üyirmeler jumısın bastap ketti. Olardıñ qatarında kumıra jasau sekciyası da bar. Bul sabaqqa qatıssı keletindir de köp. Komis internetten karab kızgın yedim. İ aldınlar. Okuşlar sarayın Instagram şıktı sudan karab karadım. Biz birinci anday kumranı bulay sevildik. Sosun kumramen bizde tan kumralar men laymen bizde tanıştırdı. Onun kandı faydası var diye olaysın bizim. Nervler de uspokayıvat etedi tam anday jaman narsiler de sırtqa çıxarasın. Men internetten gördüm. İ o jaqta ademi qıp kumra jasaydı. Men o jaqa kumra jasauğa keldim. Dostların aytdı mı kumra jasaw turalı sonday kruzok barın? Ya, aytdım. Olar ne dep jatır? Kışta dep jatır. Keksi keledi. Оқушылар сарайындағы үйірмелерге баласын тіркетуге келіп жатқан ата-аналардың да қатары қалың. Солардың бірі көпбалалы ана Бибігүл Шыныбекқызы. Ол мектеп жасындағы 3 баласын орталыққа жаздыруға арнайы келген. Біз бұрыннан білеміз, 1 жыл бұрын салынып отқан. Одан кейін біз жақын тұрамыз осы жақын маңда. Өзіміз ұзақтан бері күтіп жүрміз. 5 баланың анасымын. 3 баламды тіркедім. Тіркеп отқан өтініш жазып отқан жөніміз баламызды. Ашылған кезде қуандық. Бірінші балдарымыз тіркеген кезде бірден қуанып, туысқандарымызға звондап, абысындарымызға звондап, көршілерімізге айтып, ашылған кезде қуандық. Жағы осындай ғимаратта осындай пәндер ашылып отыр, курстар ашылып отыр. Соны қуанып отырмыз. Сендер де тіркеңдер бала шағаларың деп бәріне звондап айтқан мәселеміз бар. Бұл мекеме 6 бағытта, яғни спорт және сауықтыру, ғылыми техникалық, гуманитарлық және жастар қозғалысы, өнер және музыка, көркем эстетикалық бағыт бойынша жұмыс істейді. Оларда кәсіби мамандар сабақ береді. Бірінші күні 958 өтініш келіп түсті. Екінші күнде 750-ден аса өтініш келіп түсті. Соның өзіне жалпы саны қазіргі таңда 2300-ден аса өтініш келіп түсті. Бүгінгі күнге зачислятсетігені енгізілген оқушылар сарайына 1205 оқушы қазіргі таңда тіркеліп қойды. Жалпы саны оқушылар сарайында 58 үйірме жұмыс жасап жатыр. Барлық үйірмелерге әрқайсысына бөлінген мамандары бар. Ғылыми техникалық бағыттағы үйірмедегі құрал жабдықтар өте мықты. Ол аналогы жоқ қалада, аналогы жоқ құрал жабдықтармен жабдықталған, VR-шкемен жабдықталған барлығы материалдық техникалық базасы қаладағы нөмір бір деп айта аламыз. Ол үшін қала басшылығына үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай қаладағы барлық оқушыларға осындай мүмкіншілік беріп жатқанына. Оқушылар орталығы 2000 баланы өнер білімге спортқа баулайды. Ғылыми техникалық бағытқа ерекше басымдық берілген. Бұл бөлімде 11 үйірме бар. Оның ішінде физика, биотехнология, кибавтоматика, дизайн және 3D модельдеу, робототехника, лего құрылысы, химия үйірмелері жұмысын бастап кетті. Жалпы оқушылар сарайындағы 58 үйірмеге миндаль платформасы арқылы тіркелуге болады. Секцияларға балалар мемлекет есебінен тегін қатысады. Күнтуа Арынбек, Нұркен Жалбиев, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.